Түркияда Бейоглы мәдениет жолы атты фестиваль өтіп жатыр. Шараның мақсаты тарихи және мәдени құндылықтарды дәріптеп, заман талаптарына сай жандандыруды және дамытуды одан сайын қолға алу. Фестиваль аясында концерттер мен көрмелер, кездесулер, театр қойылымдар мен поэзиялық оқулар және стендтік қойылымдар сияқты 2000-нан астам іс-шара өткізіліп, оған 6000-нан астам адам қатысады. Шараға дүние жүзінің түгелге жуық елінен журналистер шақыртылды.